Бұл дронда ең маңызды мәселе техникалық қауіпсіздік ережелерін сақтау. Көп жағдайда дронды қолданатын адамдар ойыншық ретінде көреді. Ол дұрыс емес. Бұл ұшатын аппарат болғаннан кейін, яғни тік ұшақ сияқты қарау керек. Не үшін? Бұл ұшқан кезде бір жағдай болса, жерге құлайтын болса, қирап шашылып қалады. 10 миллион, 11 миллион тұратын затыңыз дымға жарамай қалады. Сондықтан техникалық қауіпсіздік ережелерін өте қатаң сақтау керек. Техникалық жағдайын өте қатаң қарап отыру керек. Яғни біз батареяны өз уақытында қуатталуын, өз деңгейіндегі қуатын қарап отыру керекпіз. Ол қиын емес, бізде пультте барлығы көрініп тұрады. Қанша пайыз батарея бар, қанша су қалды, оның бәрі мұнда пультте көрсетіп отырады. Соған мұқият қарап отыру керек. Және ең маңызды мәселе, мына пультті бөтен адамға, білмейтін адамға ұстатудың қажет.